Балалар күнде ойнап жүрген ойыншықтары олардың денсаулығы кітапта өмірлері үшін қауіпті болуы мүмкін. Қуыршақтар мен қонжықтардың құрамынан санитар мамандары фенол мен ацетилдегид сияқты улағыш заттарды анықтап жатады. Негізінен осындай тауарлар Қытай елінен жеткізіледі екен. Ағайынды Богдан мен Юра ойыншық танкпен жарысқанды жақсы көреді. Олдардың басқа да ойыншықтары жетерлік. Алайда балалар анасын жаңасын сатып алуды жиі сұрайды. Наталья Некрасова балаларының назарына іліккеннің бәрін ала бермейді. Ойыншықтарды мұқият сұрыптап, тек қауіпсіз деп танығандарын ғана алады екен. Я обнаружила едкий запах пластмассы именно. Сапасыз ойыншықтарда пластмассаның жағымсыз иісі болады. Мен осындай ойыншықтарды лақтырып отыруға тырысамын. Арзан өнімнен көрі арнайы дүкендерден сатып алған жақсы. Бағасы қымбаттау болса да, денсаулыққа зиян келтірмейді. Алайда ата-ананың бәрі бірдей ойыншық мәселесіне тиісті көңіл бөле бермейді. Көбісі қаражат үнемдеймін деп Қытайдың арзан өнімін ала салады. Зертхана зерттеулері көрсетіп отырғандай, қауіпті ойыншықтардың басым бөлігі аспан асты елінен жеткізіледі. Өткен жылы облыста сатылымға шығарылған 100-ден аса ойыншық нормаға сай болмай шықты. Бұзушылықтың басым бөлігі марклеуге қатысты еді. Ал 9-ның құрамында фенол анықталды. Бұл улы зат қауіпті улардың екінші санатына жатқызылды. Мамандардың айтуынша, мына бір қарағанда кәдімгі қуыршақ баланың денсаулығына зиян келтіруі мүмкін. В этой пробе при исследовании обнаружили в 13 раз, получается. Ойыншықтың сынамасын зерттей келе фенолдың рұқсат етілген нормадан 13 есе асатын мөлшерін анықтадық. Егер бала бұл қуыршақпен ойнайтын болса, көзінен жас ағып, мұрнының шарышты қабығы мен ауыз қуысы қызарып, демалуы қиындап кетуі мүмкін. Баланың жүйке жүйесіне де кері әсер етеді. Тауарды сатып алмас бұрын қаптау қағазында жазылған ақпаратпен танысу керек. Қазақстанға рұқсаты бар тауарлардың бәрінде орысша және қазақша жазуы болуы міндетті. Сатып алушы, өндіруші жайындағы ақпаратқа көңіл бөлген абзал. Санитар дәрігерлер ойыншықтар химиялық қоспалардың көмегімен жасалатынын ескертіп, тауар өндірушілер бұл заттардың нормадан аспауын қадағалауға міндетті. Ата-аналарға сатушылардан тауардың сертификатын сұрап қана қоймай, өнімнің иісіне сыртқы көрінісіне назар аударуға кеңес береді. Берете, допустим, куклу и можете, как ни странно говорится, это понюхать. Қуыршақты алып, иісін байқаңыз. Көбісі осылайша тексеруге ұялады. Алайда оның жағымсыз иісі оның улы екендігінің бірден бір белгісі. Пластик пен резинкенің жағымсыз иісін фенол шығарады және бұл иіс ұзаққа сақталады. Жылдан жылға шетелден жеткізілетін ойыншықтардың саны көбеймесе, еш азайған емес. Және қауіпті тауар айналымды тоқтату өте қиын. Сондықтан Еуразиялық экономикалық комиссия зерттеу жүргізуді ұсынды. Енді Ресей, Белоруссия, Қазақстан, Қырғызстан мен Армения кіретін Еуропалық экономикалық одақ елдеріне ойыншықтарды сататын шетелдік онлайн сатушыларға 1 шілдеден бастап өнімнің қауіпсіздігін дәлелдейтін құжаттың болу талабы қойылады. Әсел Оразбаева, жаңалық. Қызметі.